Құрметті көрермен, бізбен бүгін қонақта Нұрғисы Әділетұлы, ауыр атлетикадан 2020 жылғы Азия чемпионатының алтын жүлдегері және жұлқа көтеруден Азия рекордсмені. Бірінші сұрақ, жаппай спортпен айналысудың кері және оң әсерлері қандай? Спорт саласында жүрген маман ретінде, спортшы ретінде осыған ойыңыз? Кері әсері, оң әсері. Спортта ол барлығы болады. Қиындықтар, еш түрлі. Кері әсерлері сол спортта өзінің қиындығы болады өз әрі. Травма болады қиындықтары, кері әсерлері спортта. Осы карантин жағдайында қандай әсерлер болады? Карантин жағдайында қазір енді қиналып отырып енді спортсмендерге қазір. Барлық спорт кешендерін бәрі жабық. Қазір үйде тренировка жасап, өзіміз қолдан келгенше өзіміздің формамызды сақтап, жарыс болмағандықтан қатты дайындық жоқ. Былай жайлап-жайлап істеп жатырмыз, амалы келгенше, қолдан келгенше. Жарыстар тоқтап қалды қазір. Осы бір айдан кейін бір онлайн жарыс болады, құдай қаласа. Өзбекстан, Қырғызстан, там Азия, Өзбекстан кубок болады. Иә, онлайн түрде болады. Онлайн түрде? Нақтылап айтып жіберсеңіз, оған карантин жағдайлары қалай болады, онда қаласақ. Онлайн түрде, в общем, былай болады. Zoom деген программа бар. Сонымен біз бір Қазақстан спортсмендері бір жерге жиналып, сол жерде прямой эфир қосып қойып, Қырғызстанда өздері прямой қосады, Өзбекстанда өздері прямой қосып қойып, сол аралықта жарыстар өтеді, соларда өздері сол төрешілер өтеді. Өзім де дұрыс білмеймін оны. Осы әлі бір ай бар. Сол жарыс болатынын білемін, сондай өзім естігенімді айтып жатырмын. Онда осы тұрғыда өзіңіз жайлы айта кетсеңіз, өзіңіз спортпен айналысып жүрсіз ба, әлде тоқтап тастадыңыз ба, жиі айналысып жүрсіз қаншалықты дегендей? Спортпен мен айналысып жатқаныма қазір 8 жыл болды. Ондай карантинге қарамастан айналысып жатырсыз ба? Иә, карантинге қарамастан өзім формамды сақтап, сонда оның әсері жоқ қой, осы пандемияға? Иә, карантин әсері бар. Ондай қатты не болмайды, тренировка болмайды. Өзің кейбір кезде істейсің, кейбір кезде істемейсің. Карантинде режим болмайды, дұрыс режим болмайды. Мысалы біз өзіміз спортта жүрген кезде, сборларға барған кезде режиммен жүреміз ғой, бірақта дұрыс режим болмайды карантинде. Там кейбір кезде карантин деп шығармай қалатын болады, далада сондай кездер болады. Үй жағдайда сол өзіміз Аджимания, Брусия, там азында өзім күнде азында сағат 5-те 5:30-да тұрып кішкене зарядка жасаймын. Сондай. Енді ол қазір мысалы алаңдарда жаттығу жасау көпшіліктің әдетіне айналып жатыр, иә? Санитарлық нормалар қаншалықты қадағаланып жатыр соған? Алаңдарда қазіргі таңда жаттығу жасау көпшіліктің әдетіне айналды. Оны карантин уақыты басталғалы кешкілік жасайды, үлкен кісілер, жастар болсын. Сол санитарлық нормаларды қаншалықты сақтап жүр сол кісілер? Қаншалықты дұрыс, қаншалықты бұрыс сол жерлерді айта кетсең? Главный маска тағып, өзіңнің санитарлық қорғанысын жақсы мықтап ұстап жүру керек, өзің денсаулығыңды күту керек. Ол ең бірінші очередь денсаулық. Сол енді арақашықтық сақтайсың, басқалармен амандаспайсың, қол алысып, сондай нелер бар. Алаңдарда қазір жаттығу жасап, барлығы сондай жаттығу жасап. Сонда оның зияны жоқ деп тұрсыз ғой, қысқасы, жаттығу жасаудың спорттың бұл жағдайда пандемияға спорттың пандемияға зияны жоқ, иә? Ау? Осы зияны жоқ. Ауырып спортпен айналысып жазылып кеткендер бар ғой. Спортқа енді ғана ден қойған жастарымыз, ағаларымыз спорттың қай түрінен бастағаны дұрыс? Ескі жатыр ма? Спортқа енді ғана ден қойған ағаларымыз, жастарымыз қай түрінен бастағаны дұрыс спорт?
енді әргім өзінің қалауымен, жүрек қалауымен жақсы көріп, осы спортқа барам деп қолынан келетін болса, егер барлық спорт жақсы ғой, ешқандай жаман спорт жоқ. Со қазір енді жарыс келе жатқан онлайн сала. Онда да не ма? Залдарда жаңағыдай тренажерлық залдарда да адам аз, санитарлық нормалар сақталады ғой. Қазір уже карантинге байланысты барлық жер жабық қой қазір. Қазір өзіміз штангына өзінің темірлерді алып, өзіміздің үйдің есік алдында жасап жатырмыз. Өзіміз спортқа керек қажетті заттарды алып, өзіміз дайындап жатырмыз. Адам қанша кісі көп кездесе ма залдарда? Қандай? Тренажерный залдарда, мысалы, сырттан келушілер көп бола ма, тек қана спортсмендер ғана ма ішінде? Жоқ, қазір тренажерный сіздер өздеріңіз жаттығу жасайтын жерлер бар ма сонда? Ал? Өздеріңіз сіздер үйден жасап жүрсіңіз жаттығуда, әлде өздеріңізге арналған орын бар ма әлде? Бәрі жалпы қазір ғой. Қайтыңға байланысты ешқандай жер жалпы. Егер ондай жерді ашатын штраф қой өзі. Спортсмендер көп жүреді. Аха. Онда сұхбаттың уақыты құрметті Нұрғиса Әділетұлы, сізді осы бүгін бізбен сұхбаттасуға келіскеніңізге, карантин уақытының жаңағындай ауыр жағдайға қарамастан сұхбаттасуға келісім бергеніңізге ұжымның атына тағы да рахмет айтамыз. Алдағы уақытта сізге сәттілік. Жаңа Өзбекстанда жарыс болады дедіңіз бе? Сол жарыстарыңызға сәттілік тілеймін, жеңіс тілеймін. Осы порталымыздың атынан сіздерге көп-көп рахмет тағы да. Аман болыңыздар, басыңыз ауырмаңыздар. Сіздеріңіз сау болсын. Иә, осы кешірек бастағанымызға да кешірім сұраймыз. Көрермендерден де, сізден де. Интернет қазір көп жетіп жатыр. Біз барлығы интернетте жатырмыз. Иә, онлайнға көшкеннен кейін ол түсінікті жағдай деп ойлаймын. Қысқаша айтылды бүкіл сұрақтар да, көрермендер түсінікті деп ойлаймын. Жақсы, онда сау болыңыз. Келесі спикер. Жақсы, сау болыңыз. Сіздерге де рахмет. Аха, жақсы. Екінші спикеріміз ол Назгүл Бейсенбаева. Сәлеметсіз бе, Назгүл? Сәлеметсіз бе. Сұхбаттасуға келгеніңізге рахмет. Уақыт енді кеш басталып қалды, оған да кешірім сұраймыз порталдың атынан. Құрметті көрермен, Назгүл ханым осы диетолог мотиватор. Ол кісі пандемия кезінде тамақтану мәдениетіне қатысты сауалдарымызға жауап береді. Соған қатысты сұрақтарыңыз болатын болса, сұрақ қоюларыңызға болады. Енді сұрақтан бастай берейін алғашқы. Қазіргі кезде адамдар иммунитетті көтеруге көбірек көңіл бөліп жатыр. Ол дегеніміз жақсы тамақтану, уақытында ұйықтау және де көңіл күйдің көтеріңкі болуы. Бірақ көпшілік көңіл күйдің жаңағыдай көтеріңкі болу үшін тамақтанған маңызды екен деп қазыны да ішіп жатыр, қымыз шұбатты да ішіп жатыр, витаминдерді де қабылдап жатыр. Осы ертеңгі күнде оның кері әсері болып жүрмей ме? Жалпы дұрыс тамақтану дегеніміз не? Сәлеметсіздер ма, қош көрдік, наконец-то сеть сұрап, әйтеуір байланысқа шығып жатырмыз. Аха, қош көрдік, рахмет көп-көп. Енді қазіргі уақытта вирус кезінде жалпы иммунитетті көтеру біздің ең басты мәселелеріміз болып тұр қазір уақытта.
иммунитет неге түсет? Иммунитет әр адамның ағзасы әртүрлі ғой. Егер иммунитет біздің иммунитетімізге қандай да бір вирус, токсин, бактерия түссе, біздің иммунитетіміз уже слабый болады да, сол кезде неше түрлі аурудың барлығын қабылдаймыз. Сондықтан иммунитетті көтеру үшін біздер әркез дұрыс тамақтануымыз керек. Қазіргі уақытта тем более дұрыс тамақтануымыз керек, потому что қазір уже адамдар аурудан көбі зардап шегіп жатыр. Енді дұрыс тамақтану деп, дұрыс тамақтану мен диетаны көбі шатастырады. Диетамен жүрген адамдар дұрыс тамақтануға көшу керек. Диетаны ұстанатын өзің адамдар, мысалға диетаның 15 столы бар, ол өзінің бауыр олады, өт ауырады деген сияқты, олардың бір шектейтін тамақтары болады, оларға стол керек. Ал бірақ енді көбіне дұрыс тамақтанған жақсы, яғни дұрыс тамақтану дегеніміз рационнан қантты, тұзды, ащы, қақталған тамақтарды алып тастау керек. Яғни свежий продуктілерді пайдаланған жақсы. Енді жаңа сіз айтып жатсыз ғой, қазы, жаңағы жылқының еті, қазының да жылқының етінде жеуге болады, себебі оның ішінде ақуыз өте көп. Қазір көбі қойдың етін пайдаланып жатыр. Барлық етті жеуге болады, егер свежий болса, егер ол жаңағы свежий продукт болса, оны пайдалануға болады. Бірақ өзінің мөлшерімен. Дауыс естімей тұрмын да біз. Онлайн естіп тұр, бірақ жаңғырып тұр деп жатыр. Сүрленген ет болар ма осы уақытта? Сүрленген тұзды етті барынша жемеген жақсы, бірақ мөлшерден тыс жемеген жақсы. Дұрыс тамақтану керек, яғни айттым ғой, қантты тамақтар, сахары көп тамақтар, кондитерлік тамақтар, тұздалған тамақтар, ащы, қатты тәтті тамақтар рационнан алып, оның орнына сорпа ішу керек, сүйек сорпасы, жылқының етінен, сиырдың етінен, құстың етінен жасалған сорпалар ішу керек. Сосын ілінән ая масылы бар ғой. Ілінән ая масылы ішкен жақсы, жайтын майын пайдаланған жақсы. Сосын ас көкөністер, овощи, фрукты көбірек пайдаланған жақсы. Енді иммунитет көтереміз деп тамақты шектен жемеу керек, себебі оның да өзінің зардабын тигізеді ағзаға. Семіздікке әкеліп соғады. Сосын тағы екіншісі режим болу керек, ұйқы дұрыс болу керек, ұйқысы 8 сағат болу керек кем дегенде. Қазір уақытта карантинде әбетке дейін ұйықтап, әбетке дейін тұрып, түнімен жүріп, нағыз зат алмасатын уақытта, организм демалатын уақытта біздер ояу жүрек көріне. Сондықтан режимді дұрыстаған жақсы. Үшіншіден су мөлшерін дұрыстау керек, су ішілу керек, су міндетті түрде ағзаға қажет. Су ішілу керек. Сосын төртіншісі үнемі қозғалыста болу керек. Мен ауырам екен, карантин екен деп табаққа тыңқиып тойып жатуға болмайды. Қозғалыста болса адамның қан айналымы жақсы болады, жүрісі жақсарады, жүрек қан тамырлары жақсарады. Сондықтан жүріс көбіне жүрісте қозғалыста болу керек адам. Қазір енді майды көп жеп жатыр ғой, карантин вирус кім нені жақсы дейді, соған қарай жүгіріп жатыр ғой қазіргі уақытта. Мысалға қойдың майын жеп, жаңағы тағы бірдемелерді шығарып жатыр ғой. Жалпы қойдың майында пайдалануға болады, ол біздің қазақи салт дәстүрімізде қойдың етін, қойдың майын арқаға жағып ішіп, жаңағы организм иммунитет көтеріп жатыр ғой, оның да пайдалануға болады. Зияны жоқ, шектен тыс мөлшерде жемеу керек өзінің мөлшерімен. Мысалға адамның, жалпы бір адамның организмінде 20-30% май болу керек. Бізде майды мүлдем алып тастауға болмайды. Майдың өзі екіге бөлінеді, қаныққан, қанықпаған деп. Қаныққан майлар, олар жаңағы пальма майы, животный, жаңағы малдың майлары бар ғой, солар жатады. Қаныққан, ол өсімдік майы, жаңғақ майы, авокадо майы, сондайлар жатады. Жалпы қазір қаныққан майды көбірек пайдаланып жатыр иммунитет көтеру үшін. Ол да дұрыс, бірақ шектен тыс пайдаланбау керек өзінің мөлшерімен. 1 килограммға 1 грамм пайдаланған жақсы. Күніне. Тамақтанудың тәртібін айта аласыз ба осы? Қалай тәртібін? Дұрыс тамақтану тәртібі таңертең 9-ға дейін завтрак ішкен жақсы. 5 мезгіл тамақтансын,
кем дегенде 3 мезгил дегенің өзінде тамақтану мөлшері 350 граммнан аспаған жақсы. Әр адамға, егер салмақта 100 килодан жоғары болса, онда 400 граммнан асырмаған жақсы тамақты. Әр тамақтың өзі нормасы мен жейтін болса, ешқандай зияны болмайды. Пайдасы көп болады. Осы эпидемиологиялық жағдай ушығып тұрған уақытта қаншалықты тамақтануды жиі тамақтанғаныңыз? Жиі тамақтанған жақсы 5 мезгіл. Кем дегенде калориясы 1600 калория. Ең көбі 1600-1500 калория тамақтанған жақсы. Иммунитетті жақсы қалыпты ұстау үшін. Сосын бір айта кетейін, трансмайларды алып тастаған жақсы. Соның ішінде фастфуд, манағы қуырылған картошкілер, қазір балалар көбірек жейді ғой, оларды шектеген жақсы. Одан да қаныққан майларды пайдаланған жақсы. Трансмайларды алып тастау керек рационнан. Сосын тамақ ішіп ұйықтап жата бермеу керек, көп қозғалыста болу керек. Қазір көбінде алдында енді эпидемия ушығып тұрған кезде мы иіс сезбей, жаңағы дәм сезбей, сөйтіп қалдық бәрімізде, ол біздің экологиядан да болуы мүмкін. Екіншіден, ол кезде жуа, чеснок дегендерді пайдалану керек. Жуаның мысалға, жуаны күніне свежий жуаны сығылған 20-30 грамм күніне ішсе, ол біздің асқазанның жұмыс жасау қызметін жақсартады, иммунитетіміз көтереді. Чеснокты да сондай. Чеснокты да сол күніне бір тілім пайдаланса, ол да біздің ағзамызда өте жақсы пайдасын тигізеді. Іштегі бактерияларды, токсиндерді өлтіреді. Мысалы, чеснокпен, сарымсақпен, жуаның кері әсері болады. Айттым ғой, шектен тыс пайдаланатын болса, ол асқазанға зиян тигізеді. Айттым ғой, где-то бір 3-4 граммдай жеген жақсы, 2-3 грамм. Мен шектен тыс қыдырлатып жіберетін болса, ол асқазанға зиян тигізеді. Ол асқазан түтігін түсіруге, асқазан жұмыс жасау қызметін төмендетіп, изжога береді асқазандарға. Мына язва, желудоктағы бар адамдарға көп шектен тыс жеуге болмайды. Сосын биологиялық йогурт. Карантин уақытында тағы қандай тағамдарды ұсынасыз? Көкөністер көбірек жеген жақсы. Овощи. Фрукты, овощи өзінің сезонымен жеген жақсы. Сол кезде адам ағзасына қажетті витаминдерді ала алады. Сол кезде адам өзінің жұмыс жасау, зат алмасу қызметі жақсарып, өзінің талпынысы өте жақсы болады да, энергиясы. Ең ескертетіні жаңа қуырылған, тәтті, ащы тағамдарды рационнан алған жақсы. Бір сұрақ. Сосын хрен, қазіргі уақытта хренді көбірек пайдаланып жатыр, иә? Хрен шөбі, иә. Хрен шөбінде пайдасы өте көп, иммунитет жақсартады. Оның құрамында кальций, магний, калий, витаминдер өте көп. Оны бірақ хренді де шектен тыс пайдалануға болмайды. Оның өз мөлшерімен пайдаланады. Тоже 5-10 грамм ең көп дегенде күніне. Медқа араластырып жесе, ол уже иммунитеттің көтерілуіне, мына гриппке, слабостьқа, бәріне жақсы. Әлсіздікті басады, асқазан тоже сол зат алмасуға жақсартады, иммунитет көтереді, хренді де пайдаланған жақсы. Сосын витаминдер көбірек ішу керек адам. Біздер, мысалы, көкөністерді кейбір адамдар көп алмайды, пайдаланбайды да, оны көп, ақшасы біреудің көтермейді. Сол үшін өте витаминдер көбірек берген жақсы, әсіресе кішкентай сәбилерге витамин беру керек уақытымен. Мына көкөністерде әсіресе витаминдер өте көп, соны көп жегізу керек. Тем более жаз уақытында қазір сезонный жаңа фруктыларды, ягодаларды, овощыларды уақытымен жегізу керек. С витамины маңызды дейді ғой, сол пандемия кезінде ше. Именно жаңағыдай қай тағамда С витамині көбірек бар? С витамині көбіне цитрус тағамдарында болады, сосын овощыда болады, сосын D3 беру керек балдарға. D3, омега-3 беру керек. Сосын әсіресе омега-3 жаңағы балық өнімдерінен жасалады ғой. Сол балықтарды көбірек жеген жақсы негізі. Біздер балық көп жемейміз ғой. Омега-3 соның ішінде нағыз бізге пайда алмай, ол біздің омега-3. Яғни рыба жейді, да?
Оның витамин түрлері де бар, детский түрлері де бар. Негізі балықтың өзін қақталған емес, кәдімгі свежий балықты духовкаға ұялмаса буға пісіру керек. Қақталған морозилкеде сақталған овощыларды көбірек пайдаланбау керек. Әсіресе көбіне свежий продукт пайдалану керек осы пандемия кезінде. Ішке пищевой салафанмен орап сатып жасауға бола ма деп жазыпты. Пищевой жасаумен? Пищевой салафанмен көрінген. Пищевой салафанмен ол енді целлюлит көтіруге пищевойды пайдалануға болады. Бірақ енді онымен жаттығу жасап, күнде ол пищевойды жүруге болмайды. Тағы сұрақтар ма? Жаңғырып тұрмын. Көрермендер сұрақ қойсаңыздар болады. Тағы қосаңыз бар ма өзіңіздің алып қосаңыз? Алып қосарым осы халқым ауырмасын, сырқамасын осы пандемиядан аман есен өтсек екен деп тілеймін. Себебі алдыңғы уақытта көп ауырып қалдық бәрімізде. Бірақ әсіресе иммунитетін күтіп жүрген, дұрыс тамақтанып жүрген адамдар көп ауырмайды. Олар уже өзін өзі жақсы сезінеді деген ойдамын. Әсіресе үлкен кісілерге қиын болып жатыр ғой қазіргі уақытта. Күтім жасаған жақсы, тамақты бұлшытып, майлы қылып бере бермей, макаронды жей бермей, қазір дұрыс тамақтану керек. Ағзаға қажетті белок, углевод жерді дұрыстап жеу керек адам. Суды қалай ішу керек, дұрыс тамақтану барысында дейді. Суды, жалпы судың ағзаға өте пайдасы өте көп. 75% сіздің судан құралады. Су болмаса бізді ағзамыз өзі бөлмеп, жаталмасы өзі келмейді. Сондықтан таңертең тұрған кезде міндетті түрде ағзаны сумен ояту керек. Содан кейін барып тамақтану керек. Сол кезде уже қан айналым жақсарып, біздің асқазандарымыз жақсы қызмет атқарады. Күніне 2 литр су ішу керек. Кем дегенде 2 литр су ішкен жақсы. Енді егер почкасы ауыратын болса, бүйрегі ауырады, біреулер мысалы ісініп кетеді, онда уже суды кішкене азайтқан жақсы. Ой, врачқа қаралып, өз назначениесін алып, су мөлшерін сол врач береді. Қазіргі жағдайда бірақ дәрігерге қаралуға да көп уақыт. Иә, дәрігер. Үйден емделіп. Салмақ көтеріліп, келіп түсіп тұрады оның себебінен. Ол дұрыс тамақтанбаңызды. Осы дұрыс тамақтануға байланысты, тамақтану мәдениетіне байланысты COVID-19 уақытында бүгінгі тақырыбымыз. Назгүл ханым, тағы да рахмет айтамыз. Осы әсіресе сосын Аружан айтайын деп тұрған, таңда ерте тұрып жүріп келген жақсы да, сол кезде қан айналымы өте жақсы болады, заталмасы жақсы болады, иммунитет көтеріледі. Иә, қазіргі уақытта таңда ауа өте таза болады, сол кезде таңда жүру керек. Сосын көбірек қозғалу керек, күніне кіретін 5000-10000 шаттың арасында жүріс болу керек. Сол кезде адам иммунитет көтеріледі, энергияға толады адам, шаршамайды уже. А енді тамақ ішіп жата беретін болса, адам сол шаршайды, бүкіл аурудың барлығын өзіне жамап алады. Алтыдан кейін тамақ ішпей, диета ұстап. Ол диета. Алтыдан кейін қазіргі уақытта диета ұстап керек емес деп ойлаймын, себебі дұрыс тамақтану керек. Қазіргі уақытта ең бірінші адамның денсаулығы. Денсаулығы үшін диетаны шектен тыс диета ұстап, өзіңіздің иммунитетіңізді түсіріп алмаңыздар. Жаттығуды қай уақытта жасаған дұрыс? Арықтау жөнінде кетіп қалған сияқты да сұрақтар. Жаттығуды тамақтан кейін 1 сағаттан кейін жасайсыз или аш қарында жасайсыз? Диета деген қате болды. Иә, кетіп қалды. Сұрақтарыңыз болса қоя беріңіздер. Байланысқа шығып жақсы болдық. Жаңадан бері сол шыға алмай отырып сөйтіп болмай. Мен жата беремін, ұйықтай беремін, дымға ұйқым жоқ, неге олай. Осы карантин тұру керек қазірден басынан. Сіз өзіңіз соны мойындап тұрсыз, дымға зауқым жоқ деп өзіңізді блоктап тастадыңыз да, миыңызды барлығын, организміңізді барлығын блоктап тастап тұрсыз, дымға зауқым жоқ деп. Зауқыңыз болмайды, зауқым жоқ деп айта беретін болсаң, сондықтан тұрып қазірден бастап қозғалғаныңыз жақсы. Аш қарында сауылмай ішіп жүр едім, суды содан соң ішсем бола ма дейді.
Жалпы бірінші су мен оятып алған жақсы. Саулмалды ішуге болады. Саулмал өте пайдалы қазіргі уақытта. Саулмалды сонда судан кейін ішеді, иә? Судан кейін ішкен жақсы. Жалпы организмді ең бірінші су мен оятыңыздар. Сорпа ішкен дұрыс, иә? Сорпа ішу керек. Сүйек сорпа әсіресе. Коллаген болады сүйек сорпада. Марафон туралы сұрап кеткен сияқты ғой мына жақта. Жақсы. Та өзіңізге сұрақ жоқ па? Жоқ, осы біздің көтерген мәселені басты осылай және уақытымыз да таяп қалыпты. Сізге айтып жатыр едім. Үйдің тамақтарын жеген жақсы. Үйдің кәдімгі үйдегі сорпа ішіп, иммунитеттеріңізді көтеріңіздер, ауырмаңыздар, сырқамаңыздар, пандемиядан аман есен құтылайық. Жалпы біздің қазақтың иммунитеті өте мықты ғой. Басқа мемлекеттер ал, себебі біз натуральный тамаққа көбірек жүгінеміз. Жаңағы сүзбе, мысалға молочный, кисло молочный тамақты көбірек жейміз. Сондықтан біз иммунитетіміз өте мықты болып келеді. Осы вирусқа да алла шүкір кішкене басқа мемлекеттерге қарағанда кішкене жақсымыз ғой негізі иммунитетіміз. Сорпадан натуральный тамақ көбірек жейміз. А? Сорпадан құйрық майдан шаршадық деп жазып. Бәрі шаршады, бірақ енді халық солай үкіметке қарсы шыға алмаймыз енді. Жақсы, онда рахмет көп. Рахмет сізге де, қуаныштымын. Осы аздаған уақытымызды қиып, бізбен сұхбаттасуға келісім бергеніңіз үшін порталымыздың атынан алғыс айтамыз, рахмет айтамыз. Ауырмаңыздар бастысы. Құрметті көрермен сіздер де, осы Назгүл ханым сіз де ісіңізге сәттілік береке берсін. Рахмет, әумин. Иммунитетіміз барлығымыздың жоғары болсын, аман есен пандемиядан шығайық. Сұхбатқа келісім берген сізге рахмет. Сізге де рахмет, көп көп аман болсын, халқымыз аман болсын, еліміз тыныш болсын. Осы пандемиядан аман есен өтейік. Иммунитетіміз мықты болсын, деніміз сау болсын. Жақсы, сау болыңыз. Тағы да кешірім сұраймыз, енді кешірек басталғанына. Айбитсіне ештеңе кетпейді, ол ондай ме болады, ол сейт қой технологиялық. Қазір иә, барлық жерде вайфай нашар болып жатыр, енді онлайнға көшкеннен соң. Иә, қазір енді сондай болып тұр ғой, бәріне сейт дұрыс ұстамайды, прямой эфир қатып қалады. Жақсы, жақсы, рахмет, сау болыңыз. Құрметті көрермен, естеріңізге сала кетейік. Бүгін бізде екі спикер, екі кейіпкер қонақта болды. Бүгінгі талқыланған басты тақырып ол COVID-19, дұрыс тамақтану, спортпен шұғылдану маңызды ма? Және эпидемиологиялық жағдай кезінде тамақтану мәдениеті мен спортпен шұғылдану жайында біз сөз қозғадық. Ал ол жайында бізге айтып берген спикерлеріміз, біріншісі Нұргүлсі Әділетұлы болды. Ол ауыр атлетикадан 2020 жылғы Азия чемпионатының алтын жүлдегері және жұлқа көтеруден Азия рекордсмені. Пандемия кезіндегі спортпен шұғылдану жайында, жалпы спортпен шұғылданудың пайдасы, кері әсері туралы осы кезде қандай жаттығулар жасаған дұрыс жайында айтып өтті қысқаша. Екінші спикер Назгүл Бейсенбаева, диетолог, мотиватор. Ол кісі пандемия кезіндегі тамақтану мәдениетіне қатысты сұрақтарға жауап берді. Қандай тамақтарды тұтынған дұрыс, қандай тамақтар пайдалы, не зиянды деген секілді, жиі тамақтанған қаншалықты дұрыс деген секілді сұрақтарға жауап берді. Бұл қазір актуалды сұрақ болып табылады деп ойлаймыз. Және керектерімізге жарайды деп ойлаймыз осы тақырыптар, өйткені тамақтану да спортпен шұғылдану да дәл қазіргі уақытта ол адам денсаулығы үшін пайдалы болып отырған тақырып екен, мәселе екендігін айта кетеміз. Құрметті көрермен, осы бүгінгі бейне сұхбатымыз Рухкезет порталының Инстаграм әлеуметтік желісіне және YouTube арнасына сақталатынын еске саламыз. Және сондай ақ осы спикерлеріміздің айтқан сөздері, пікірлері біз арнайы ақпараттық баннерлерге салынып, оларды әлеуметтік желілерге таратамыз.
Осы енді сөз соңында сіздерге тағы да айта кетейін. Біздің порталымыздың YouTube арнасына және әлеуметтік желілеріне жазылып, онда көптеген мультимедиа бағытта контенттерді танымдық бағдарламаларды көрулеріңізге шақырамыз. Карантин уақытында қарап отырып, көріп отырып, өз пайдаларыңызға жаратыңыздар дегіміз келеді. Тағы да эфир тамашалағандарыңызға көп-көп рахмет. Енді бүгінгі эфирдің қатып қалғанына тағы да кешірім сұраймыз порталымыздың атынан. Біз сіздермен қоштаспаймыз. Келесі эфирде амандықта, саулықта жүздескенше. Аман сау болыңыздар, дендеріңіз сау болсын, ауырмаңыздар. Карантиннен аман есен шығып, баяғыдағыдай берекелі өмірге келіп, онлайн форматтардан тезірек құтылайық, бейбітшілік заманға тезірек оралайық. Жақсы, сау болыңыздар. Бүгін сіздермен эфирде болған мен Рухизат порталының тілшісі Аружан Мырзатай Ғабденқызы. Сау болыңыздар.